Бисмиллахир-рахманир-рахим. Адамның бір қызығы бала деген дейміз, арасында солай. Тіпті Құран аятында келеді: "Ва валидиу ва ма валады". Ант етілген бір ант бар, Аллах Тағала бір нәрсемен ант етсе, ол маңызды деген сөз. Сондай анттың біреусі әке, шешемен, бала, шағамен ант еткен Аллах Тағала. Бұл жерде өте маңызды нәрсе бар. Ондай болатын болса, кісі өзінің баласының болашағына мән беру керек. Олар белгілі уақытқа дейін сен оны үйретесің, арғай өздерінің арбасын сүйреп кететіндей болу керек. Енді бала өзімен өзі тәрбие алып жатыр, сыртта, мектепте деп алданып та қалмауымыз керек. Кей кезде анда-санда байқауымыз керек. Құранда келеді ғой: "Фаламма балаға мааху сәия". Баласы әкесімен бірге жүруге жарап қалғанда дейді. Енді бала кішкентай кезде шешесінің қасында болады ғой. Еңбектегенде, тай-тай басқанда, кішкентай болған кезде анасының етегін ұстап жүреді. Ал енді әсіресе ұл бала әкесіне еруге жарап қалған кезде. Сыртқа шығатын болатын болсаң, қамшың түссе, қамшыңды алып берші балам деуге жарап қалған кезде, онда арасында өзіңмен алып жүрген дұрыс дейді. Өйткені елде де сөз бар: кісі болар баланың кісіменен ісі бар дейді. Әсіресе ер бала үйде піспейді, түзде піседі. Оны естен шығармамыз керек. Сол үшін егер қандай болса да арасында ештеңе жоқ, адам арыланатын. Әкесі мүмкін машина жөндейтін шығар. Ол тек қана машина жөндеп ақшасын тауып, бала шағасына беріп, киіндіріп, тамақтандырып қойып, сыртта қолмай қойып жүре берместен, кей кезде баласын ертіп, машинасына бірге жөндеп отырса болады. Мүмкін әкесі құрылысшы шығар. Анда-санда алып барса болады. Құрылысына кірпішін көтеріп жіберсін деген сияқты. Мүмкін әкесі басқа да қызметте жасайтын шығар, қағаз қаламға қатысты. Онда қағаз қаламын ұстатып көрсе болады. Әсіресе балаларда мынандай бір дұрыс кісілер жиналған, пайдалы сөз айтылатын жерлерде мүмкіндік тапса, қиындық туғызбаса, ерте баруға тырысу керек. Өйткені біз ойлап қалмайық, біз балаларымызбен сөйлеспегеніміз деген сөз, олар ешкіммен сөйлеспей жүр дегенді білдірмейді. Ал олар кіммен сөйлесті? Балаңа сенен артық жанашыр жоқ, сенен артық дұға қылатын адам жоқ. Онда ол тек қана сөз күйінде қалып кетпеу керек. Ол іске үнде де көріну керек. Сондықтан осы бір нәрселердің біреусі, егер кімге Аллах Тағала ұл берген болса, қыз берген болатын болса, онда соларды айтқанда ертіп, оларға оқ жондырып, тон піштіріп, үйретуге тырысқан жөн болады екен.